Қазақстан Германияны Европадағы негізгі серіктесі деп санайды және барлық бағыттар бойынша әрі қарайда жұмыс істеуге дайын. Бұл туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Германияның федералдық сыртқы істер министрі Франк-Вальтер Штайнмайермен кездесуінде мәлімдеді. Жүздесу барысында екіжақты сауда, экономикалық, инвестициялық және отын-энергетикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайту мәселелері талқыланды. Сондай-ақ өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті жайттар туралы сөз қозғалды. Қазақстан президенті өткен айда федералды канцлер Ангела Меркельмен Миланда жүргізілген келіссөздердің жемістілігін атап өтті. Тараптар сондай-ақ екі жақты ынтымақтастықтың дамуына тың серпін бере алатын бірқатар бағыттарға да назар аударды. Вы давний друг Казахстана, поэтому я с большим удовольствием принимаю и приветствую ваш визит. У вас будут переговоры с коллегой, с правительством. Обсудите все необходимые вопросы. Недавно в Милане у меня были переговоры с федеральным канцлером. Мы все еще раз прошли по всем пунктам нашего сотрудничества. Мы отмечаем высокий уровень нашего взаимного сотрудничества, как развиваются наши отношения. Считаем вас самым основным нашим партнером для Европы. Біздің талқылайтын тақырыптарымыз көп. Әлемдегі жағдай күрделенді. Дегенмен, айналып өтілмеуге тиіс тамаша сәттер де бар. Мәселен, Германияда кеше Берлин қабырғасының құлатылуының 25 жылдығы атап өтілді.